әлемнің бірнеше елінде болдыңыз, иә? Яғни тәжірибе алмасу мақсатында, иә? Иә. Осы туралы айтып берсеңіз, және біздің елдегі радионы мен және сол елдегі радионы салыстырмалы түрде. Журналистика және саясаттану факультетінің түлегімін. Бұл менің екінші жоғары білімім, дипломым. Сол оқу барысында біз Еуропадағы Чехияда болдық, және Прагадағы Барандов телевидениесінде, радиосында тәжірибеден, тағылымдамадан өткен едім. Барандов телевидениесі жалпы кеңес одағы кезінде «Три орешки для Золушки» деген керемет бір киноларды бізге телеарналардан ұсынатын еді. Бала кезде соны көріп өстік қой. Және бізге сол үлкен бір ғимаратты, сол бір керемет мекемелерді көру арман болды. Сол жақта Богем университетінің журналистика факультетінде біраз оқыдық, және Прагадағы бірнеше телевидениеде, радиода болдық. Жалпы ол жақтағы радиолардың бізден айырмашылығы неде десеңіз, бізде мысалы оларда әр жексенбі сайын елдерінің, Чехияның президенті тікелей эфирге келіп, белгілі бір уақытта сағат кешкі 8-ден 9-ға дейін бір сағат бүкіл елден хабарласқан тыңдармандардың сұрақтарына емін-еркін байланыс орнатып, кері байланыс орнатып, сұхбатқа келеді екен, жауап береді екен. Бізде ондай мүмкіндік жоқ қой, ауыларда бар. Бірақ бізде тікелей эфирде, мысалы, бізге де керемет қонақтар келіп жатады шаңыраққа, және ол белгілі мемлекет және қоғам қайраткерлері болсын, өнер адамдары болсын, зиялы қауым өкілдері, жастар болсын, жалпы талантты жандар болсын, барлығымен біз әрқашанда енді тікелей байланыс орнатып, бізде тікелей эфирде сұхбаттарды ұсынамыз. Енді радиода, телеарна сияқты бірнеше жанрлар бар, өзің білесің. Ақпараттық танымды, қоғамдық, саяси, музыкалық, әдеби дегенде таңғы сазды, сол сияқты сұхбаттарды әрине бізде де бар. Жалпы біздің еліміздегі телевидение, радио, басқа мемлекеттегі радиолардан, телеарналардан еш кем емес. Қазіргі біздің Астанамыз, Нұр-Сұлтан қаласындағы ғимаратымыз, қазмедиа орталығы тіпті соңғы талаптарға сай өте керемет деуге болады. Бұрындары біз эксклюзив материал жасау үшін жұлдызды эфирге шақырып, сол жерде бәрін сұрап алушы едік, белгілі әншілер немесе актерлар деген сияқты. Қазір ол кісілер не істейді? Әлеуметтік желі дамыған сайын сторига жазады да, мен бүгін жаңа әнім шықты, немесе мына кино түсіп жатырмын деп эксклюзивтің бәрін сол жаққа жібереді. Сіздер онымен қалай күресесіздер? Аудиторияны тарту үшін, немесе тыңдармандар болу үшін? Біздің әрқашанда өз тыңдарманымыз бар, себебі тұрақты тыңдарман. Иә, өйткені біздің өзіміздің бай алтын қорымыз бар, иә. Біз өзіміздің халық әндерімізді, халық термелерімізді, толғауларымызды, жақсы бір дүниелерді насихаттайтын ақпараттық сазды, көркемді бір әдеби жақсы бір дүниелердің барлығын бәрібір де ресми телеарналардан, радиолардан беріледі. Сол себепті әрине әрқашанда өзінің орны бөлек. Ал коммерциялық радиолар ол бөлек. Ал жаңағы әлеуметтік желідегі тікелей эфирден өткізетін жаңағы эстрададағы танымал әншілер болсын, спорттағы мысалы танымал спортшыларымыз болсын, әрине өздерінің жаңалықтарын бірден әлеуметтік желі арқылы, тікелей эфир арқылы өздері таратады. Бірақ дегенмен ресми мысалы телевидение, радиодан жаңалықты тыңдайтын көрермен, радио тыңдаушылар әлдеқайда көп. Барлық көрермен, барлық радио тыңдаушылар әлеуметтік желіге көшіп кетті деп айтуға болмайды. Әлеуметтік желіде көбіне оның белгілі бір жас айырмашылығы бар ғой, жастар отырады дегенде орта жастағы көз ашық көкірегі ояу бір үнемі сол қалт жібермейтін жаңалықтарды қарап отыратын жандар болмаса, үлкен кісілер мысалы әлеуметтік желіден көз алмайды деуге мен сенбеймін. Өйткені олар үнемі көлікте тыңдайды мысалы радионы, телевидениеден көреді, кәдімгідей қалыпты жағдай. Әлеуметтік желілерде, YouTube желісінде. Радионы қосып қояды, былай да тыңдайды. Мысалы біз онлайн, бізді радионы, телеарнаны қалай көреді, онлайн сол сияқты радионда қазір онлайн тыңдауға болады. Кез келген жер бетінде, кез келген мемлекетте отырып, мысалы мемлекеттің басты радиоларын тыңдауға болады. Меніңше бір осыдан бір 5-6 жыл бұрынғандай үрдіс пайда болды, яғни кәдімгі радио эфир барысында YouTube-қа салу үшін, яғни түсіріп отырады операторлар, иә. Ол аудиторияны тарту үшін ғой. Әрине, қазіргі кезде конвергентті журналистика дейміз, иә. Соңғы жылдары конвергентті журналистика деген журфакта сабақ бар ғой, иә. Өзің ол дәрісті оқыдың, білесің. Жалпы конвергентті журналистика журналист дегеніміз кім? Ол бірден бір мезетте жаңалықты видеоға да түсіріп, бірден ақпаратты қысқаша мәтінмен жазып, тезис жүзінде жазып, бірден көрерменге тарататын, видеосын, аудиосын бірден жеткізетін жан-жақты әмбебап журналист. Сол сияқты радиода қазіргі конвергент
интернетті журналистикаға бірінші көшкендердің бір деуге болады. Екені бізде бірден әлеуметтік желіде жаңағы Instagram болсын, Facebook болсын тікелей эфир қосыла бастады. Бірден көрерменмен, радио тыңдаушымен біз байланыс орнаттық, кері байланыс. Одан кейін бірнеше студияда камера пайда болды. Және келген қонақты кәдімгідей осылай видео арқылы көріп отырады. Бір мезетте көрермендердің саны көбейді ма? Көбейді. Әлеуметтік желіден қарап отырады. Көрермендердің жасы әлдеқайда жасарды деуге болады. Мысалы, көлікте тыңдайды, үйде әжелеріміз әдеттегідей дәстүрлі түрде радиодан тыңдайды, сонымен қатар ғаламтордан тыңдайды. Елін сағынған қазақтар, жер жүзіндегі бүкіл қазақтар мысалы тыңдайды, одан кейін жаңағы әлеуметтік желіден үнемі қарап отырады деуге болады. Тамаша. Бір қызықты оқиғамен бөлсеңіз. Ондай жағдайлар болады. Енді тікелей эфир болғаннан кейін, жалпы тікелей эфир ол бір үнемі қайталанатын бір цейтнот сияқты. Ол тікелей эфир, ол бір ерекше сезім, ерекше бір сезім сыйлайды, ол бір әрине қобал жесің, әрине әр қонақты жан жақты ашуға тырысасың. Бағдарлама жүргізіп отқанда, мысалы, әуенмен әрлеп қосып отқан дыбыс оператордың есімін ұмытып қалған жағдай болған. Мысалы, жаңадан келген кісі, оның есімін әлі жаттап үлгерген жоқпын, автоматты түрде айтып отырып, мысалы, бағдарлама жүргізген Ләззат Ешбекқызы, дыбыс режиссеріміз, мысалы, Нұрлан Рамазанұлы деп өтірік соғып жүрген кезім болды. Ол жігіттің аты мүлдем басқаша, мысалы, Ербол Сағатұлы дегендей. Көрерменіміз келген кезде, мысалы, тыңдаушымыз, спикеріміз келген кезде студияда сұхбат бере отырып, қобалжып, бағдарламаның басында айтам деген дүниелерін эфир басталмай тұрып маған айтып, студияда сұхбат барысында көрерменге ең басты дүниелерді, маңызды дүниелерді айтудың орнына ұмытып қалып қобалжыған кездер болды. Мысалы, белгілі бір халық артисі апайымыз эфирге келген кезде сұхбат арасында мен оған бірнеше сұрақ қойдым. Сұрақ қойған кезде оған сұрақ ұнамай қалғаннан кейін былай отырып жауап бермеген кезі болды. Не істейсің? Ол кезде не істейсің? Бірден жақсы бұл сұрақтың жауабын кейін әннен кейін естейтін боламыз деп, бірден ол адам тікелей эфирді жүргізгеннен кейін жүргізуші тапқыр болу керек. Жылдам ойлау қабілеті болу керек. Сөз саптауына мән беру керек. Материалды дайындау керек. Келетін спикерді кәдімгідей зерттеу керек. Бәріне дайын болу керек. Бірақ тікелей эфирдің бір ғажабы ол өтті кетті. Абай болу керек. Сол себептен керемет дайындықты талап етеді. Өйткені әр сөз ол атылған оқпен тең. Әр сөзге мұқият болу керек. Керемет дайындықты талап етеді, жаңа айтып өткендей. Ол цейтнот, қайталанбайды.